Мен, Юсуф Абдулла, Түркістан облысы, Жетісай ауданы, Жетісай қаласы, Шоқан Уәлиханов атындағы нөмір 2 жалпы орта мектебінің 7 В сынып оқушысымын. Сіздерге ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай ақынның «Ғылым таппай мақтанба» өлеңін орындап беремін. Қабыл алыңыздар. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай аттанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы етсеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең, нәпірат тіле, суытып ойға тыйсаңыз, жақсылық көрсең, ғибрат тіле, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ. Бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа. Ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүниеде өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз, білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз, ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі, сол айтты. Аят шын сөзбенен өлсеңіз, аят, хадис емес қой, күпір болдым демес қой, қанша қарсы келсеңіз. Көп орынды көрін айтпа, бұны жазған кісінің атын білме, сөзін біл.